Қайырлы күн. Жоғары аграрлық техникалық колледжінің арнайы пәндер оқытушысы Жұмабаева Гүлзара Төлегенқызы СТ 611-2 тобына арналған геодезиялық пәнінен теодолиттік жүрістердің нүктелерінің координаталарын есептеу тақырыбына арналған сабағымыз. Бүгінгі сабақтың түрі лабораториялық жұмыс, мақсаты геодезиялық туралы есептің формулаларын қолдана отырып, теодолиттік жүрістердің координаталық өсімшелерін табу. Ары қарай, бүгін мен сіздерге мысал көрсеткім келіп тұр, тура геодезиялық есепті шығаруға. Өткен сабақта біз тура геодезиялық есептің формулаларымен танысқан болатынбыз, есепте шығарған болатынбыз, бірақ тағы да сіздерге көрсеткім келіп тұр мысал ретінде. Бұнда беріліп тұр А нүктесінің координаталары. X-тің мәні 48 метр, Y-тің мәні 110 метр. Горизонтальды сызықтың ұзындығы 158 метр, АБ сызығының дирекциондық бұрышы 168 градус 25 минут 30 секунд. Табу керек Б нүктесінің координаталары. Шешу жолдары. Біздер өзіміз білетіндей, дельта X-ті табу үшін горизонтальдық сызықтың ұзындығын косинус дирекциондық бұрышқа көбейту. Яғни, бұнда 158 метрді көбейтуіміз керек. Косинус 168 градус 25 минут 30 секундқа. Яғни, бұл шығады 158 метрді көбейтеміз. Есептеп шығарайық. 168 градустың косинусын тауып аламыз. 0,109781. Мәні минус, өйткені X-тің мәні екінші ширекте минус болады. Минус тең болады. Қайтадан көрейік. 158-ді көбейтеміз. 0,9781 таңбасы минус тең болады. Минус 154 бүтін 154. Я жуықтап аламыз. Метр. Келесі дәл осылай. Тек 168 градустың синусын табамыз уже. Жүз 68 градустың синусы 0,2079. Мәні плюс болады, өйткені екінші ширекте Y-тің мәні плюс. Бұл осының бәрін біздер сабақтың барысында өткен болатынбыз. Көбейтеміз. 158-ді көбейтеміз. Тең болады 32 бүтін 185 деп алуға болады. Тең болады 32 бүтін 185 метр. Әрі қарай, Б нүктесінің координаталарын табамыз. Бұнда XA беріліп тұр, 48 метр. Формула бойынша плюс, бірақ та біздің жаңағы ең бірінші тапқандағы дельта X-тің мәні минус болғандықтан, бұл жерде не? Таблицамыз өзгереді, формуламыз өзгереді, кешірерсіздер. 154 бүтін 154 метр тең болады. 48 аламыз, 154 бүтін 54. Сонда минус 106 бүтін 154. Минус 106 бүтін 154.
Келесісі y-тің мәні беріліп тұр. 110 метр. Қосамыз 32,185 метр. Тең болады. 110-ға қосамыз 32,184-ті 142,184. 142,185 метр. Осымен есебіміз түсінікті деп ойлаймын. Үйге берілген тапсырма, үйге де дәл осылай, осы үлгі бойынша есеп берілетін болады. Сол есепті шығарып тапсырасыздар. Ары қарай сабағымыз классрумда жалғасатын болады. Классрумда да осындай үлгіге сай есептер берілді тапсырмалар. Сол тапсырмаларды орындап, сабағымыздың аяғына дейін тапсырамыз. Жақсы, сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.